Блиц тест жасайық, қорытындылау. Мен екі вариант айтамын, біреуін таңдайсыз, өзіңізге жақын дегені. Жарай ма? Алматы немесе Тараз? Алматы. Кобальт немесе Мерседес? Мерседес. Бәйбіше немесе тоқал алу? Өмір ғой, аға. Тоқал деп те ойламаппын. Бәйбіше шығар мүмкін. Абай немесе Құнанбай? Құнанбай. Құнанбай болмаса, Абай болмас еді. Әдемі. Кезінде Құнанбай мен Абайдың арасында сөз бар ғой. Абай келіп Құнанбайға сөз айтқан кезде, мықты болсаң, Абайдай бала туғызып ал деген. Сондықтан Құнанбай. Құнанбайды таңдайсыз. Абай жолын аққан адам түсінеді оны. Чай немесе кофе? Чай. Аға бүгін кофе ішіп отыр. Заңгер немесе адвокат? Заңгер. Шапан немесе костюм? Шапан. Отбасы немесе карьера? Отбасы шығар. Ақша немесе билік? Екеуі де емес. Жаңа Қазақстан, ескі Қазақстан? Екеуі де бірдей. Екеуі бір Қазақстан. Екеуі бір Қазақстан.